Ал Шығыс Қазақстан аймағындағы мектептер қайтадан онлайн режимге көшті. Бұған ауа райының қолайсызығы себеп болып отыр. Кеше өңірде толассыз жаңбыр жауса, бүгін сақырлаған аяз бет қаратпай тұр. Көшелердегі көктайғақ салдарынан бірнеше ауданның балалары мектепке барған жоқ. Бесқарағай мен Бородулиха аудандарында бірден 11-ге дейінгі сыныптардың барлығы үйден оқып жатыр. Ал Зайсан мен Қатон-Қарағайда тек бастауыш сыныптар онлайн форматқа көшірілді. Бүгін таңертеңнен бастап Улан, Көкпекті, Глубоковский және Шыманайық аудандарында да мектептер жабылды. Ұйытқи соққан боран салдарынан күршімдегі оқушылар да сабаққа бара алмай отыр.